Ассаламу алейкум. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге капустадан калупти тайырлап көрсетемін. Бұның үшін біздерге керек болатын өнімдер. Капустаны аламыз. Көріп тұрғаныңыздай, осындай қатты жерін мен төрт мүшет етіп кесіп алдым. Енді бұны қайнап тұрған тұзлы суға салып, 8-10 минут дауамында қайнатып аламыз. Көріп тұрғаныңыздай, су қайнап тұрыпты. Енді бұған азғантай дұз саламыз. Дұз салып алғанымыздан кейін, енді капустаның қатты жеріні төменге қаратып, суға саламыз. Капустаны пісіріп отырғанымызда еш жаққа кетіп қалмай, басында тұрып пісіріп алуымыз керек болады. Болмаса капусталарымыз езіліп кетуі мүмкін, көплеу қайнап кетсе. Не көріп тұрғаныңыздай, әстен өзі бөліктерге айырылып отырыпты. Видеоны тездестіріп көрің. Бұның үшін настройкада скорость түймешесін басып, сол жерден өзіңізге керекті тезілікті қойсаңыз болады. Дайын болған капусталарды судан тез-тез алып алуымыз керек болады. Болмаса көп тұра берсе, капуста езіліп кетуі мүмкін. Мінекей капусталарымызды да пісіріп таярлап алдық. Енді ішіне салынатын затларын таярлаймыз. Орташа үлкенліктегі 2 пиязды алып, майдалап турап аламыз. Пиязды турап, таярлап алдым. Енді бұған фаршты қосамыз. Күріш. Дұз. Және азғантай майдаланған қара бұрыш. Енді бұған азғантай шімшкі майынан қосамыз. Мен қазір бұған чеснок салуды ұмытып бара тұрған екенмін. Чеснокты майдалап, турап қосып жібереміз. Әлбетте бұл қалеуіңізге қарап. Егер чеснокты ұнатпасаңыз, қоспасаңыз да болады. Бірақ менің өзімнің рецептім бойынша қардайым чеснокты қосамын. Енді бұны жақсылап араластырып аламыз. Мінекей фаршты жақсылап араластырып алдық. Енді бұны капусталарымыздың ішіне салып, орап шығамыз.
енді бұл капустаның сондай қатты жерін азғантай аптыстаймыз шұқалып. Жұмсақ болып, жақсы болып пісті капуста. Енді бұған фаршты салып ораймыз. Видеоны тездестіріп көрің. Бұның үшін настройкада скорость түймешесін басып, сол жерден өзіңізге керекті тезлікті қойсаңыз болады. Қалесеңіз үлкен етіп біреуін істесеңіз де болады. Ортасына начинка салып. Тәрізде орап аламызды. Енді рулет қылып айнытып шығамыз. Әлбетте қалеуіңізге қарап, көбіне мен ұсында үлкен қылып істеймен, бүгін егедір кішкентай қылып істегім келді. Қалғаларында ұсы тәрізде капусталарды орап аламыз. Видеоны тездестіріп көрің. Бұның үшін настройкада скорость түймешесін басып, сол жерден өзіңізге керекті тезлікті қойсаңыз болады. Неке галуптиларды таярлап алдым, енді бұл ауқатымыздың сорпасын таярлаймыз. Пияз, кешір, помидор, картошканы кетміш етіп тура аламыз. Енді қазанға май құйып, өнімдерімізді үзбезікке салып қуырып аламыз. Thank you.
Бірінші ұсы тәрізде қатты қайнатып аламыз. Бір 5 минуттай уақыт, одан кейін үстін жауып, 15-20 минутқа пісіруге қоямыз. Мінекі ауқатымызды тайын болды, енді бұны дастырханға тартамыз. Мінекі бүгінгі капусталы голубцымызды тайын болды. Сізлерде әлбетте менің рецептім бойынша әрі қойын. Каналымнан ұзақластан, сау-саламат болың.